Достар, өздеріңіз білетін шығарсыздар. Майнкрафттағы үлкен қауымдардың бірі бұл разбойниктар. Достар, біз бүгін осы разбойниктарды ауылға шақырып, ауылды құтқаратын боламыз. Әсіресе мына семізден. Достар, өздеріңіз білетін шығарсыздар, біз қазір мына ауылға рейдтан қорғайтын боламыз. Достар, видео өте қызықты болады. Сол үшін де видеоны соңына дейін қарауларыңызды ұсынамыз. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, қалайсыңдар? Достар, өздеріңіз білесіздер. Бұл Ей, Жако келіпті ғой. Қалайсың, Жако? Достар, білесіздер, бұл 100 күн өмірдің 13 бөлімі. Достар, біз бүгін көптеген заттар істейтін боламыз. Мысалы, бүгін біз Жако екеуміз не істейміз, Жако? Дұрыс, ауылға рейд жасап, өзімізге тотем алатын боламыз. Достар, енді біз ауылға рейд жасайтын боламыз. Міне, бізде, достар, Жаконың қолында рейд шақыратын зат бар. Жако, иә? Енді кеттік, Жако екеуміз фейерверкпен ұшамыз да, элитрамен ұшамыз да, ауылға қарай баратын боламыз. Достар, енді біз мына жительдерді бірінші тығуымыз керек, әйтпесе олар өліп қалуы мүмкін. Достар, міне, біз Жако су ішті. Міне, біз қазір тағы да бір налет шақырдық. Енді қазір біз кәні еба анау менікі. Достар, міне, ең соңғы ешек бас қалған болатын. Біз бұның қазір аузын айыратын боламыз. Мен бұдан бойым кішкентай болса да, ударым мықты. Так, тағы да налет шығып жатыр, достар. Бір мок қайда? Жако, сен өлтірсе, бір мок қақты ғой. Мә, достар, менің телефоным именно төбелескен жерлерін түсірілмей қапты. Сол үшін де видео сәл қысқалау, достар. Міне, достар, ең соңғы мобты өлтіретін боламын. Опа. И ол өлді. И менің қолым. Достар, бізде қазір тағы налет шығып жатқан болатын. Достар, біздің үйде Жако 40-тай бір алтын алма алып шықты менің үйімнен. Алдын бір ретте білесіздер ғой, біз көптеген алтын алма жасаған болатынбыз неден? Тозақ әлемінен кейін. Кеттік. Тотем тағы түсті маған. Мен бұны қазір бір ақ удармен, и бұл жанады да өледі. Тотем тағы да шықты, достар, көрдіңіздер ма? Ойбай, ана кішкентай балаша қанша ше? Көрші бар, е. Ой, екінші тотем, достар. Бұл да өле берсін біз. Оны сен ала бер. Маған ашу болсын ғой, е. Речка. Өп, кішкентай бол. Достар, бізде тотемді алып алды Жако. Тағы әлі бар екен, мына жақта. Бергендер. Хоба. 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 Ей, бері кел, інім. Хоба. Жако тағы. О, достар, біз налеттан победа алған болдым. Достар, Жако, бері кел. Үйге барайық, үйге барайық, кеттік. Сразу үйге кетейікші. Үйге кетейік. Достар, енді біз Жако екеуміз өзіміз қанша заттар, мен артық заттарын бүкілін тастап тастадым. Өзім 64 изумруд алдым. И 2 тотем алған болатынмын, достар. Сен қанша тотем алдың? Қанша тотем алдың? Жако. Көрсетші маған, мына жерге тасташы, алмаймын. Так, қанша атты көрейікші. 3. Йо, Жако, 3 тотем алғансың ба? Мен де онда қолыма тағып алайын. Бә, мынау. Міне, осылай жүр, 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 жүр. Тотеммен жүрейік. Екеуміз де тотеммен жүрейік, иә? Біз уже Майнкрафттың шынына да жетіп тастадық қой, иә, Жако? Саған білесің ба? Иә, иә. Біраз жерлер қалды. Жако, білесің ба? Бұрында екеуміз қанша қиналып едік қой. Тозақ әлеміне бардық, драконды өлтірдік, Хрей қаласына бардық. Қанша жерді бірге өттік, иә, Жако? Кейін оның бәрін естелік қылып аламыз, иә, Жако? Не деген қиындық сәттер болды бізде. Ё-моё, екеуміз кәдімгідей қырғын сәттер болды Жако екеумізде. Достар, өздеріңіз білесіздер, мен Жакомен қалай танысқанымды. Достар, білесіздер, бүгін біз енді тотем алған болатынбыз, достар. Енді біз осы выживание уже бітіруге сәл ақ қалды, достар. Сол үшін де лайктарыңызды басып, комментарий жазып, тіркеліп, осы каналға смело лайктарыңызды басып келіңіздер, достар. Жако мықты десеңіздер, каналға комментарийдің астына Жако мықты, Жако Давай, мықты деп жазып кетіңдер, достар. Ендеше, достар, сау болыңдар, аман болыңдар.